Астана күніне орай Көкшетауда велошеру өтті. Спорттық шараға қарапайым қала тұрғындарынан бастап, мемлекеттік қызметкерлер, оқытушылар, кәсіпкерлер мен ардагер спортшылар бас аяғы 150-ге жуық адам қатысты. Олар қаланың орталық көшесімен 4 шақырым жолды жүріп өтті. Айта кетейік, велошеруді биыл ғана облыс орталығында құрылған Көкше велоқауымдастық клубы ұйымдастырған. Қазір бұл қауымдастықтың құрамында 60-тан астам әуесқой велосипедші бар. Бірінші рет болып отырмын. Оңды жақсы өтіп отырмын, міне қаншама адамдар жиналып отыр. Осылай міне жылда жылда өткізе берсек, өзіміз велікпен жүремін, өзіміз анимация етемін. Уверен, что благодаря вовлечению халық велоспортпен көптеп айналыса бастасы қаламызды велосипедке қажетті инфрақұрылымда пайда болатына сенімдімін. Әрбір қоғамдық ғимараттың алдында велотұрақтар салынады. Ал бұл жұмыстарды іске асыруға жергілікті билік қол ұшын созады деген ойдамын.